Ал Кызылжарлык устаз 6 жұрттын тілін білет. Чинара Асланова туған Азербайджан тілінен басқа қазақша, түркше, ағылшынша, орысша тіпті немісше де емін-еркін сөйлейді. Бұл менің осы халықтардың салт-дәстүрі мен мәдениетін тануға мүмкіндік берді дейді полиглот. Әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Чинара Асланованың мамандығы мұғалім. Ол шет тілдеріне жастайынан құмар болып өсті. Қазір Әзербайжан, қазақ, түрік, неміс, ағылшын, орыс тілдерінде сөйлейді. Екі тілде мектепте өрендім, екі тілде университетте өрендім, екі тілде ата-анам маған үйретті. Тілдерді білу өте жақсы. Егер адам өзінді құрметтейді, ол басқа тілдерде құрметтейді, басқа тілдерде де сөйлеседі. Қазақ тілінде сөйлесу әр бір азаматтың парызы. Себебі біз қазақ елінде тұрамыз. Чинара Асланова Әзербайжанда туған, 4 жасында Қазақстанға көшіп келді. Қазір Петропавлдағы өзі түлеп ұшқан мектепте ағылшын тілінен сабақ береді. Әріптестері оның оқушы кезден алғыр болғанын айтады. Қазақ тілімен о кезде терең айналса бастады. Сол жылдары әр жыл сайын 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін қазақ тілі пәнінен өткізілген олимпиадаларға, сайыстарға, конкурсларға жиі қатысып отыратын және де жай қатыспай міндетті түрде жүлделі орындарды әкеліп тұрды. Мектеп мұғалімі мұнымен шектеліп қалмақ емес, енді ол білім көкжиегін кеңейтіп, француз тілін меңгеруді мақсат етеді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.